200-ден астам мимикасы бар Сокио ботқа көз тастай алады. Британдық жасаушылар бұл роботты театр қойылымдарына дайындаған. Ол университеттерде дәріс оқып, медициналық орталықтарда жұмыс істейді. Тіпті американдық телеарналардан жаңалықтар да оқыған. Мы приехали к вам в Алматы и будем проводить фестиваль с 23 декабря по 20 февраля. Алматыға келген себебіміз, 90-ның 23-нен бастап ақпанның 20-сына дейін роботтар көрмесін қоямыз. Мұнда әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған 85 робот бар. Фестиваль қонақтары ұшқышсыз Segway-ді және болашақтың жалқау тұрғындарына арналған фитнес-тренажерді сынап көре алады. Одан бөлек оңтүстік Кореядан шыққан әлемдегі алғашқы робот балық та үлкен аквариумда жүзіп өз қабілеттерін паш етпек. Эти роботы никогда не лежат на складе. Дәл осы роботтар әлі күнге дейін қоймада бір уақытта тұрып қалмапты. Әлемді аралап тур жасаймыз, қалаларды аралаймыз. Түсіп жатқан шақыртулар өте көп. Фестивальде 7 андроид робот үлкен цирк ұсынады. Олардың кейбіреуі Гиннестің рекордтар кітабына енген. Өнертапқыштар ауада ұшатын пикселді синхрондауды да үйренген. Посетители увидят много зон виртуальной реальности. Келген қонақтар роботтардың көмегімен виртуалды түрде Париж аспанымен ұшып өтіп, ғарышқа аттанып, ауада қалықтай алады. Роботтар фестивалі мұражайы қазірдің өзінде Милан, Прага, Таллин, Афина және басқа да әлем астаналарының тұрғындарын таң қалдырып үлгерген.